Петропавл қаласынан қоғамдық тыныштығын күзетуге иттер де шықты. Тәртіп сақшылардың төрт аяқты достары күнбе-күн кезекшілікке түсіп көше аралайды. Полицейлердің айтуынша, бұл иттер әсіресе ұрлық, қарлық секілді қылмыстардың ізін суытпай ашуға сеп болады. Қырағы төбеттердің жаңа қызметімен аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы танысып қайтты. Әділ Қалин өзінің сенімді серігі Мегамен кезектік кезекшілікке түсті. Екеуі аула-аулаларды аралап, қоғамдық тәртіпті қадағалайды. Көбіне көп оларға қылмыскерлер емес, қала тұрғындар кездеседі. Мега зовут. Ит адамның досы, өздеріңіз көріп тұрғандай, балаларға тиіспейді. Балаларды сезет. Бірақ біздің бұйрығымыз бойынша қылмыскерді ұстайды. Бірер. Ай, молодец, хороша. Умница. Айда поиграем. Исшіл иттер кинология орталығында бапталады. Юта орыс панел тұқымдас төбеті тек қана Наталья Калининченконың бұйрығын орындайды. Екеуі бір-бірін бір қарағаннан түсінеді. Когда она не хотела осваивать команду. Бірде Юта бұйрығымды орындамай ұрыстым. Ол ренжіп, мүлде жұмыс істемей қойды. Сол үшін өз-өзімді кешіре алмадым. Ит иттігін жасайды. Кинологтар бұл пікірмен келіспейді. Жыл басынан бері орталық төбеттері 400-дей қылмыстың бетін ашып, 8 келдей есірткі затын тапқан. Енді олар қала көшелерінде күзетпек. Ауық жұмыс күнінен кейін итіме міндетті түрде тәтті тамақ беремін. Жей ғой, Мега, жей ғой. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев және Дмитрий Рура, Петропавл, 24 кейзет.